Презентация мен қысқа нұсқа қылып түсіндіріп берді баршамызға. Я, сұрақтар болса, қазір соңында қоямыз. Енді Марат Мырзаға кезекті сөзді бергім келіп отыр, түйіндегісі келіп отыр біздің ағамыз. Енді бұл кісілер сонау қанша бір 10 жыл бұрын шығар КТК арнасынан өзге де арналарда Қазақстанға бір алғашқылардың бірі болып бір late night шоудың форматын телевизияға алып келген жандардың бірі әзіл және де ең бастысы бәріміз таңғалғанымыз бұл жасырын камералар розыгрыш дейміз ғой жасырын камералар соларға таңғаламыз енді бұл кісілердің бір батыл қадамы менің ойымша қазір айтуымыз керек сол турасында өзіңізден білгіміз келеді. Толықтай телевизиядан YouTube-қа ауысқандарыңыз турасында. Қызық лайф, қазір қателеспесем, бір 4-5 шығарылымы YouTube-та шығып жатыр. Және де өзге де сериалдар бар, осы турасында айтып өтсеңіз. Жоқ, негізінде. Ассаламу алейкум, құрметті достар. Қалайсыздар? Менің презентацияма назар аударыңыздар. Ол жоқ, дейін бе? Менікі жай әңгіме болады, достар. Біріншіден бір шапалақтап өздеріңіздің көңілдеріңіз көтеріп алыңыздаршы. Сосын ғалым рұқсат болса ана микрофонды бере қойшы. Әрине. Бізге осы ыңғайлы ма? Ыңғайсыз екен. О, осылай дұрыс, иә. Біріншіден көрерменге үлкен рахмет. Мінекей 4-5 шығарылым дейді. Негізінде біз YouTube-та толығымен ешқандай арнада емес, YouTube-та жүргенімізге 1.5 жыл болды. Бірақ дегенмен халық біз әлі күнге шейін хабар арнасында жүрміз деп ойлайды да әлі күнге шейін ассоциация бар себебі халық теледидарды көп көрмейді көбінесе контенттің барлығын қазіргі таңда YouTube-тан қарап жатыр мойындайсыздар ғой солай ғой сондықтан бұл жаңағы айтып жатырмыз ғой пандемия кезінде не өзгерді қалай өзгерді менің ойымша жалпы осы пандемия кезінде теледидар енді ренжімейтін шығар біздің менеджерлер теледидар дайын болған жоқ ол сәтке себебі бүкіл халық үйде отырды не істеу керек бір нәрсені қарау керек назарын бір жерге аудару керек теледидарда контент жоқ сондықтан массовый түрде бұқып көпшілік толығымен қазіргі таңда сол сәтте YouTube-қа көшіп кетті түрлі платформаларға көшіп кетті айта кететін нәрсе менің арнамда YouTube-та 2019 жылы 600 мың жазылушы болған пандемия басталғаннан кейін бір жарым жылдың ішінде оның көлемі 2 есе өзгерді қазіргі таңда 1.3 миллион жазылушы бар дәл сол пандемияның кезінде аудитория былай қарай көшіп кетті да сондықтан менің ойымша қазіргі таңда YouTube-та жалпы платформада интернетте қазақ тілді контентке бір тапшылық бар сондықтан мына жерде отырған контент мейкерлерге үлкен рахмет Нұрмахан Марат менің жалпы өзімнің ойым бұл мына жерде отырған әңгімеміз бұл жай әңгіме емес біреу ұйықтап ана жақта біреу әңгіме соғып отыратындай әңгіме емес негізі бұл нәрсе кәдімгідей майдан негізі ше адамның назары үшін майдан негізі біз мүмкін күлдіретін шығармыз мүмкін біз серьезный емес шығармыз кей сәттерде бірақ сөйтсе де біз қазақ тілінде контент жасап жүрміз айта кететін нәрсе 90 жылдары біздің барлық қарап жүрген материалымыз қарап жүрген бағдарламаларымыз орыстікі болды иә біз орыс ресей ақпараттық кеңістігінде жүрдік тіпті 2000 жылдарға дейін солай болды ғой иә тыңдайтынымыз орыстың әні көретініміз орыстың жаңағы программалары бірақ 2000 жылдары құдайға шүкір енді негізгі платформа теледидар болды ғой мінекей дана ханым жаңа отырды есен елекен ағамыз отырды мінекей жайдарман шықты айта кететін нәрсе мына жерде как минимум 4 адамның қатысы бар есен елекенге рахмет сізге сол сәтте бұл ағаларымыз бұл майданды бастады яғни 90 жылдары біздің денеміз қазақстанда бірақ басымыз санамыз назарымыз ресейде болды да яғни бүкіл біздің ойымыз ресейдің ақпараттық кеңістігінде осы жерде біздің теледидарда көптеген журналистер теледидарда теледидарға жалпы көрерменді қайтарып
назарын тілдарға сауды, сауымен айналысты да. Бірақ бүгінгі таңда, мінекей 2014 жылдары қарасаңыздар, енді YouTube дамыды қарайтын болсаңыздар, бүкіл контент, трендтегі контент ресейдікі болды. Арасында бірен саранжа, қызық таймс болып жатты, қазақша болып жатты, бір сериал немесе бір скетчкомдар болып жатты. Ал қазіргі таңда қарап отырсаңыздар, бүкіл трендтің алғашқы 10 орны, как минимум, қазақстандық продукт немесе қазақша контент. Бұл біздің жеңісіміз, достар. Сондықтан, мінекей контент шығаратын адамдар, сонымен қатар контентті қолдайтын адамдардың арқасында біз өзіміздің ақпараттық медиа кеңістігімізді жасап жатырмыз. Тіпті 2000 жылдар қарайтын болсаңыздар, біздің тіпті мемдеріміз, ауызекі сөзіміз барлығы орыс тілінде тұғын. Орыстың мемдері, жаңағы Ресейде болып жатқан дүниенің бір постерониясы болатын. Ал қазір барлығы мінекей өзіміздің тілде ақырындап, яғни біз уже шетелдік контентті импорттау емес, керісінше экспорттау мен алып жатыр. Бұл менің ойымша өте керемет дүние. Мен дұрыс айтып адым ба барлығын? Дұрыс деп жүрген жоқпын ба? Басқа нәрсе көрген жоқсыңдар ма? Дұрыс па? Иә. Так. Осы турасында енді YouTube жобалардың даму жайында себебі Рас. Рахмет. YouTube арнаның дамуы жайында маған бір қызығы, жаңа сіз өзіңіз айттыңыз, сіздің жеке каналыңыз, енді сіздердің продакшндарыңыз бас продакшн деп аталады. Енді ең белді өкілдері, келбеттері сіз және Еркебұлан Мырзабек. Каналдарыңыз, жеке арналарыңыз бар. Марат Оралғазиннің арнасы 1,3 миллионға жетіп қалса, қазір жаймен деп акцентті Еркебұлан Мырзабектің каналына аударып жатырсыздар. Осы сіздердің өндіретін контенттеріңізді осы екі арнада бөлу турасында айтсаңыз, және де ол арнаны болашақта монетизациялау үшін екке бөліп солай өсіріп жатырсыздар ма? Жоқ, ол монетизация өзімен. Негізінде екі арна бар. Менің арнамда қалыптасқан жобалар. Ол кішкене енді телевизиялық форматқа жақындау, енді кішкене былайша айтқанда прилизаны дейді ғой, енді барлығы орнымен. Ал біздің Еркебұланның канал, ол кішкене эксперименттерге арналған канал. Ол жерде кішкене рамкадан шығу деген нәрсе бар, бір тамырын басып көру деген сияқты нәрселер үшін ашылған канал, және де оның авторлық канал ары қарай енді дами береді. Сонымен қатар енді көбінесе бізді жаңа қызық лайф бағдарламасы арқылы біледі. Дегенмен Саке деген канал бар бізде. Мінекей Салем Сошалдың тапсырысымен біздің бас продакшн компаниясы Саке атты сериал жасады. Орыс тілінде, бірақ дегенмен алдағы уақытта Салем Сошалмен тағы қазақ тіліндегі бірнеше сериалдың жобалары бар. Сондықтан монетизация демекші, жаңағы реклама деп жатсыз, мен қатты келісе бермеймін негізінде. Енді YouTube-қа толықтай кеттіңіздер ғой сіздер. Қалай қаржыландыру жөнінде осы турасы қызық болып тұр енді. Біздегі қаржыландыру негізінде мінекей біз хабардан кеткелі бері жалпы өзіміздің ақшаға, өзіміздің қаржыға жасап келдік. Бірақ мінекей канал дамыған соң бізді қолдайтын жандар пайда болды. Бірақ дегенмен орысша контентке салыстырмалы түрде жалпы қазақша контентке көп келмейді негізінде рекламада. Бұл да үлкен мәселе. Мінекей жаңа Марат айтып отырды, біз қазақ тілді контентке келді. Ол негізі мүмкін Сәлем келген шығар, содан қазақ тілді контентке берген шығар. Бұл үлкен мәселе негізінде. Бұлай қарап отырсаңыздар, мына жерде мен негізі түсінбейтін нәрсем, неге біз қазақтар біз бөлініп алып бейбіт бір нәрсені талқылаймыз да тастап кетеміз. Орыстарды отдельно жинайсыздар. Мысалы даже қазір мінекей қазақтар отырмыз, что-то обсуждаем, там трендим, да. Сейчас кейінірек гурулар жиналады орысша. Понимаете? Осындай бір орбитаға бөлу деген нәрсе бар да, түсінесіздер ме? И реклама саласында да сондай. Қарасаңыздар, мысалы орыс тілді блогерлер, неге олар Toyota-ны жарнамалайды? Неге олар Samsung-ты жарнамалайды? Ал қазақ тілді миллиондаған блогерлер, олар
пиццаны жарнамалайды да? Суши мен. Сушиды жарнамалайды. Осының себептері не де мен түсінбеймін да? Неге рас кеше Нұрмаханның подкастын сүріп осы тақырып аясында сөйлескен едік. Бір белді банктың пиар, бас пиар маманымен осы турасын әңгімелестік. Енді ол жерде қателік екі тараптан да бар деді. Яғни бізден контент өндірушілерден және арғы жақта контент беруші, жарнама беруші жандар көбіне орыс тілді жандар деді. Және де бізді қазақша, қазақ тілді онлайн контент өндірушілерді тани бермейтін жандар ортада көпірлер туралы айтты. Бәлкім осыдан болар. Сондықтан мүмкін осындай форумдарды бірге жасау керек шығар. Бізде өте дұрыс емес нәрсе де біз екі орбитаға бөліп тастамыз. Жалпы біздің Қазақстанның проблемасы сол менің ойымша. Біз екі әлемде өмір сүреміз да. Орыс тілді әлем, қазақ тілді әлем. Сол біз кеше бірігу деген шешім қабылдадық. Бірігуді. Ортасы бітіп енді ақырындап жақындастыру керек та. Мінекі осындай форумдардың мақсаты сондай болу керек. Мысалы мен өте қатты былай ренжіткен бір нәрсе болды та. Оказывается, мына жарнама берушілердің арасында мынандай пікір бар екен. Казахскоязычный контент. Казахскоязычная аудитория не платежеспособная деген пікір бар екен. Біліп жүріңіздер. Обидно же. Бірақ қарап отырсаңыз, мындай центрге барш, кім алып отыр қазақта? Міне, мега центрге барш, кім жаңағы эстрада жұлдыздарына жатқан кім қазақтар? Неге ондай пікір қалыптастырды? Мен түсінбеймін. Ерке Есмахан, Төреғали Төрәлі, Қайрат Нұртасты тойға шақыратын кімдер? Қазақтар. Қалай мысалы 19 миллион халықтың 10 миллион как минимум қазақ, қалай оның халықтың 60-70% қалай не платежеспособны болады, мен түсінбеймін. Мінекей бұл жерде де мысалы контент-мейкерлердің қателігі бар шығар, бірақ дегенмен мотивация жоқ та оларды. Мен өзімді айтып жатқан жоқпын. Мен просто көремін де жаным ашиып күйінесің кәдімгідей. Мысалы, ана жерде, ты хочешь кататься на красивой машине? Хе-хей. Типа, как будто орыстар ғана мінетін сияқты сондай машинен. И мына жақта біздің қазақ, сушисің ба? Давай, суши ма, что там? Бірақ қаралымы жағына. Давай там. Иә, қаралым жағына ана. Олар не істейді одан кейін? Одан кейін баратты енді. Олар бір нәрсе жасау керек қой, ақша табу керек. Одан кейін букмекерлер керек сол аудиторияға. Амал жоқтан жасайды. Понимаете, олар жасайды. Мотивация жоқ. Сондықтан бұл да бір өте маңызды мәселе. Білмеймін, бұл жерде вроде жастар отыр. Андай бір үлкен кісілерден біреулер бар ма жоқ па? Әшейін айтып отырмыз ба? Есен ағадан үлкен ешкім жоқ дейм. Әшейін өзіміз әңгімелесіп кетісіп жатқан сияқтымыз. Бұл да бірақ ол әңгіме де жақсы ғой. Кеше Марат мырза айтатын нәрсе, бұл мәселеге де мән беру керек, себебі бұл жалпы қандай контент болса да қазақ тілінде болған жөн, қазақстандық аудиторияға арналған контент болған жөн да, және де осы қазақ тілді жалпы креаторларды қолдау тек қана қолдау, мысалы жаңағы реклама беруден ақ, жаңағы мотивациядан басталады да. Мүмкін бір мемлекеттік фондтар қолдау керек пе? Мүмкін бір бағыт беру керек пе? Мынандай нәрсе жаса, мынандай принциптерді қолдан, мынандай нәрсені жаңа құндылық ретінде ұстан деген сияқты. Әйтпесе, ол да қолдан кетіп қалады, түсінесіздер ме? Иә. Дұрыс айтады, мынандай мәселе бар да. Мысалы, үкіметтік емес секторда пандемияға дейін көбіне орыс тілді жобалар қаржыландырылатын. Фактчектің орысша бөліміне көбірек ақша керек, басқаға деген сияқты. Пандемиядан кейін елшіліктердің басым бөлігі, халықаралық ұйымдардың басым бөлігі тек қана қазақша фандрайзинг істейтін болды. Меніңше ол да ерте ме кеш пе, жаңағы ірі жарнама берушілер биыл болмаса келер жылы осындай форумдарда нелерде мәселе көтеріле келетін секілді болғанда. Мысалы, Еуропалық одақ Қазақстанда көбіне қазақша жобаларды қаржыландырады. Ақш елшілігі қазақша жобаларды қаржыландырады деген секілді. Бәлкім. Бірақ дегенмен мен кейгезде түсінбеймін, шыны керек жігіттер. Мынаның бәрін кім үшін айтамыз да, жинап. Енді қараңызшы, Марат мырза, кеше Нұрмахан подкастына осы мәселені
көтердік кейінгіне. Және білім бізде бір идея пайда болды, ұйымдастырушылар тарапынан енді ескеретін шығар. Келес жылы форумдарда, осындай форумдарда бір сессияны жарнама берушілермен, жарнама берушілермен, контент өндірушілердің арасында ұйымдастырса. Мінекі, бәрекелді, мысалы жаңа айтып жатсыз ғой, мүмкін жаңағы шетелдік, жалпы көптеген компаниялардың топ менеджерлері орыс тілді шығар, е? Біздің қазақ тілді растар мүмкін әлі жетпеген шығар ондай деңгейге, да? Уақытымен келеді, бәрібір жеп қоямыз уайымдамандырған. Стартап сияқты, стартап қасында. Времени, да? Просто мүмкін солармен таныстыру керек шығар, көкелер. Мынаны просмотрын қарашы. Қарашы деп. Қарасай мынаған. Мынаған кішкене ақша құй. Кішкене качествосын жөндесін, реттесін, сонда барлығы орнына келеді. Ол бір бірге танысып, бірге бір синергия ретінде жасалатын дүние ғой. Сондықтан мүмкін мен ойымша осы нәрсеге мән берсе, мүмкін контент те сапа жағынан өсіп қалады. Мүмкін бағыт та өзгереді. Мотивацияға байланысты көп нәрсе. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Бәлкім бұл жерде бір агенттіктің болмай тұрғаны шығар, бәлкім қазақ тілді жобаларды жарнама берушілерге өткізетін. Мүмкін, мүмкін, мүмкін. Бірақ енді білмеймін, біз 2009 жылдан бері Мәссаған жобасын бастадық қазақ тілінде. Ол кезде бізге бәрі күлетін. Барлығында орысша скетчкомдар тұғын, жаңағындай орысша программалар еще кішкене жақтырмайды. Единственный бізге сенген адам Арман Шораев болды. КТК арнасында жігіттер топите до конца деп қазақша давай деп. Сөйтіп біз қазақша жасадық, көп адамдар күлетін, ой мынау қазақшамен ешқайда жетпейсіңдер ғой, анау мынау теледидарда ол. Одан кейін уақыт өтті, теледидарда қазақша контент жеңді. Мойындайсыздар ғой. Ютубқа келдік 2014 жылы, дәл осындай ситуацияға кез болдық. Орысша контент-мейкерлер, да что там, ребята, что-то, у вас некачественная аудитория, я не знаю. Ну, у нас побольше просмотров, у вас поменьше будет. Я сказал ему, дай мне 2 года, я тебя схаваю. Да? Так и получилось. Поэтому... Нет, браво, браво. Сондықтан ол уақыттың еншісінде да, қазір қазақ тілді контент жасау модно, біріншіден, заманауи, екіншіден, оның... қайтарымы көп. Үшіншіден қазақ тілді аудитория ол өте благодарный дейді ғой. Жақсы қолдайды да, сондықтан осы сәтте егер өздеріңіз каналдарыңыз дамытам десеңіздер, міндетті түрде қазақша жасаған дұрыс деп ойлаймын. Қарап отырсаңыздар, пандемия кезінде бірден жаңағындай подписчик жинап өсіп кеткен каналдар көп болды және оның басым көпшілігі қазақ тілінде. Тіпті орыс тілінде контент жасаудың мәні жоқ та, себебі мысалы орыс тілінде қанша мықты контент жасасаң да альтернатива бар да Ресейде. Мысалы білмеймін, біз қазақстандықтар орысша шоуды көре ме әлде ЧБДН көре ме? Конечно. Поэтому если есть блогеры русскоязычные, я хочу сказать, на казахском контент делать выгодно, правильно. Скоро, если вы будете так делать, вы разбогатеете, друзья. Браво, хошеметер, зосы, оймен, түйіндесек, Марат Мырза.